Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін сіздермен өтетін сабағымыздың тақырыбы студенттік универсиада 2-ші сағатымыз. Сабақтың мақсаты мәтіннің мазмұны бойынша дайындалған сұрақтарға болжаммен жауап беру, түпнұсқамен салыстыру. Оқушылар, берілген ақпараттың дұрыс не бұрыс екенін бірге анықтап көрейікші. Универсиада дүниежүзілік ұшқыштар жаттықтыратын ойын. Бұл ойынға жоғары оқу орындарында оқитын 17 мен 28 жас аралығында жастар қатыса алады. Қазақстан универсиадаға 2000 жылдан бері қатысып келеді. ақш-та студенттер арасында халықаралық жарыстар 1905 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Оқушылар, берілген мысалды мұқият оқи отырып, талдап көрейік. Универсиада дүниежүзілік студенттік спорт ойындары. Сөйлемде қанша тыныс белгі бар? Әрине, сөйлемде 2 тыныс белгі бар. Олар қандай тыныс белгілер? Олар нүкте және сызықша. Нүкте неге қойылып тұр? Нүктенің қойылу себебі ойды аяқтап, сөйлемді тиянақтап тұр. Сызықша неге қойылып тұр? Әрине, сызықша бастауыш пен баяндауыштың атау тұлғалы зат есімнен болғандығына байланысты қойылып тұр. Бастауыш пен баяндауыштың арасына оқушылар 7 жағдайда қойылатынын ескеріп отырайық. Бұл сөйлем айтылу сазы мен мазмұнына қарай қандай сөйлем? Айтылу сазы мен мазмұнына қарай хабарлы сөйлем. Жалпы айтылу сазы мен мазмұнына қарай сөйлем қазақ тілінде 4-ке бөлінеді. Хабарлы, сұраулы, лепті, бұйрықты сөйлем. Бұл сөйлем не себепті хабарлы сөйлем деп ойлайсыздар? Себебі ой баяндай жеткізіліп тұр. Сонда хабарлы сөйлемде ой қалай жеткізіледі? Хабарлы сөйлемде ой хабарлай, суреттей, баяндай жеткізіледі. Жарайсыңдар, оқушылар, осы жай сөйлемді негізге ала отырып, құрмалас сөйлем құрап көрейік. 2017 жылы елімізде дүниежүзілік спорт ойындары өтті. Додаға 17 мен 28 жас аралығындағы жастарымыз қатысты. Оқушылар, сөйлемде неше тыныс белгі бар? Әрине, 2 тыныс белгі бар. Олар үтір мен нүкте. Үтір не себепті қойылып тұр? Үтір құрмалас сөйлемнің құрамындағы жай сөйлемдердің ара жігін ажырату үшін қойылып тұр. Нүкте хабарлы сөйлемнен соң қойылып тұр. Бұл сөйлем құрамына қарай қандай сөйлем? Құрамына қарай құрмалас сөйлем. Өткен сабақтарымызда құрмалас сөйлемнің 3 түрі бар деген болатынбыз. Құрмалас сөйлемнің қандай түрі?
Әрине бұл салалас құрмалас сөйлем. Салалас құрмалас сөйлем дегеніміз құрамындағы жай сөйлемдерінің баяндауыштары тиянақты тұлғада келіп, өзара тең дәрежеде байланысатын құрмалас сөйлемнің түрін салалас құрмалас сөйлем деп атаймыз. Бұл салалас құрмалас сөйлем. Себебі құрамындағы өтті деген баяндауышы тиянақты, яғни өзара бір бүтін болып жұмсалып тұр. Жасалу жолына қарай жалғаулықсыз іргелес байланысып тұр. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, сәлематта болыңыздар.